Друзья, огромная благодарность нашему главному спонсору и партнеру компании OneX. Самые высокие коэффициенты, большие выигрыши, моментальные выплаты, широкий спектр спортивных, а также киберспортивных событий. Переходи по ссылке в закрепленном комментарии, используя наш промокод OneXRuh и получи крутейший бонус на свой первый депозит. OneX активно помогает развивать спорт не только в Казахстане, но также во всем мире. Переходи и регистрируйся. Баршаңызға ассалаумалейкум, құрметті RFC көрермендері. Приветствую вас всех, уважаемые зрители и подписчики RFC Ruh Fighting Championship. Друзья, у нас сегодня очень интересный выпуск, так как в главном поединке вечера сразится сам Хан Ата, а его соперником будет Сакен. Сакен без футболки, как мы иногда шутя его называем. Я думаю, будет интересный поединок, так как Сакен пообещал всех удивить. И то, что он подготовил столько сюрпризов для Ханаты, и что очень сильно должно его удивить в данном поединке. Мне самому очень интересно, что такого Сакен там подготовил. Но он сказал то, что он очень ответственно подошел к тренировке и к подготовке к данному поединку. Однозначно это будет межгалактическое противостояние. Это точно. Друзья, ну а перед началом выпуска прямо сейчас подпишись на наш YouTube-канал, нажми на колокольчик и, конечно, напиши в комментариях, за кого сегодня ты будешь болеть, так как у нас есть участники профлиги, которые будут начинать наш сегодняшний турнир. И, друзья, я бы хотел выразить огромную благодарность команде, судейской коллегии, главный судья Асхат Жантурсынов, боковые судьи, рефери Жакаев Дауренбек, Жумабаев Саламат и Мамиев Халил. Конечно же, медицинская бригада. И наши незаменимые комментаторы Исатай Мадиев и Муратбек Касымбай. Друзья, мы начинаем и переходим к первому поединку. И в октагон приглашается 25-летний боец из города Талдыкорган, кандидат мастера спорта по боксу. На его счету 1 победа и 1 поражение. Решительно настроен вырвать победу нокаутом в первом раунде и доказать всем, чего он стоит. Встречайте, Куат Штобинский Тайсон Аймухамбетов. Вторым в октагон приглашается его оппонент. 24-летний боец из города Тарас, мастер спорта по боксу. Это его дебют в RFC. И он намерен дебютировать красиво. Встречайте, ОМГ Алибаев. Жауынгерлер, ережені білеміз, ережені бұзбаймыз.
мен мұқиятын тыңдаймыз. Есіңдер ме? Қол алысамыз. Іске сәт. Первый поединок сегодняшнего карда. Айтмухамбетов Куат, Алибаев Жандос. Интересное прозвище, конечно, у обоих бойцов. У Куата Штобинский Тайсон. А вот Алибаев Жандос пишет, что ОМГ. Что значит эта аббревиатура? О май гад? Ну, это инициалы, мне кажется. Навряд ли. Ну да, нет. Тут навряд ли. Сразу же пошел Хорошо вперед. начинает Алибаев. Физически мощнее, да, смотрится Тайсон, который Штобинский. Ну Да, а собранный. Алибаев пытается сейчас больше на дистанции держать. Стойки левши, но пока не пытается даже атаковать. Айтмухамбетов, и вот он. Хорошая комбинация, но все мимо. Очень техничные бойцы. С дистанции работает. Все правильно делает. ОМГ примерно такую работу и должен проделать, учитывая его антропометрию. Попадает. И пытался повторить, но сам уже натыкается. Ну, да, он таки жестко бьет оба, кстати. Оу, плечом здесь. Но головой удар не достиг. Еще попадает Еще раз. Алибаев. И вот уже на кураже пошел зарубаться. Отлично, есть еще одно попадание. Есть размен с двух сторон. Да, и обратите внимание на положение ног. У нас здесь разносторонние бойцы с разной стойкой. И Айтмухамбетов постоянно выигрывает эту позицию. Он заходит за переднюю ногу оппонента. Отлично. Оху, это опасно. В позвоночный столб нельзя бить. Был близок как раз таки к попаданию в позвоночный столб, но пронесло. Отлично, врывается на ближнюю дистанцию. Да, Тайсон хорошо работает маятником, сокращает дистанцию. И завершается первый раунд. Постараемся, конечно, послушать, что говорят в углу. Ну, судя по движением секунданта, должен Куат делать довольно-таки простую вещь для левши. Бить дальней рукой в корпус. Затем завершать передний голову. Да. Ну, довольно-таки оба стандартные и рабочие вещи, да, скажем? Да, оба дышат хорошо. Функционально. Видно, готовы. Ну что, мы готовы. Начало второго раунда. И погнали. Сейчас должен обострять уже Куат. Сразу Посмотрим, активно начинают оба. получится ли у него работать по корпусу. Хорошо раздергивает и Попадает. зарубается. Есть жесткие попадания. Алибаев проходит в ноги. Хотя является он мастером спорта по боксу. Есть попадание. Куат словно подобрал свою дистанцию. Очень хорошо начал второй раунд. Да, он прям на кураже просто залетел на второй раунд. Создает хороший дискомфорт Алибаеву. Еще раз. Здесь Уже Алибаев старается лезть в борьбу. Значит, все правильно делает Айтмухамбетов. Ну, хороший темп задал с первых же секунд. Это не мама, бойцы. Они оба не прочь побороться. Да. По нескольку попыток тейкдауна до этого было. Хорошо встречает Алибаев.
наткнулся Хуат на заднюю руку. Есть, еще раз. Слева прям заходит. Хорошо попадает. Айтмухамед. Пошел сразу же, увидел, что проваливается, но вот физически мощнее все-таки Аймухамедов. И местами он просто за счет такой грубой силы, да, продавливает оппонента. Опять, что самое интересное, именно слева начинает атаку. Есть, проваливает, но контратаковать не получается. Жандоса опять отдает шею под гильотину. Жандос круто проседает. Есть. Хорошая печень. Просто корпус. Мне кажется, не восстановится. Нет, все. Встает. Встает, есть характер. Казалось бы, да, вот оно, все. Еще и капу оставил. Интересно. Это было хитро. Пошел сразу же искать корпус. Все, поединок остановлен. Нет, там вроде раунд закончился. Ну и рефери дал отмашку, я не совсем понял, что это было. Или он дал отмашку, что раунд закончился. Ну, 2 нокдауна. Тут по второму раунду вообще нет вопросов. Второй раунд за Айтмухамедом Хуатом. Айтмухамедову теперь надо не зацикливаться на ударах в корпус. Нужно поработать чуть-чуть в голову, чтобы запутать оппонента и снова пробивать печень. Да, и установка здесь, да, после первого раунда, кстати, была в углу у Хуата, что нужно работать именно левой рукой по корпусу, что и сыграло под концовку второго раунда. Ну что, мы готовы. Теперь Жандосу нужно отыгрываться, рисковать, потому что второй раунд он проиграл просто в одну калитку. Из-за 2 нокдаунов там счет, скорее всего, разгромный. Идет сразу же слева, добавляет. Отлично. Корпус. Да, здесь виноват сам. Нельзя так голову опускать. Периодически он это делал. Опять заходит. Затылок. Удары в затылок. Да, немножко так подлинно действует уже. Грязнит Алибаев. Хорошее попадание. Хороший апперкот. Прям навстречу, но сдержал удар, все в порядке. Просто съел этот удар Жандос. Алибаев ведется на провокацию. Еще раз слева добавляет. И не может сдержать эмоции. Поймал кураж. Тем временем Айтмухамедов просто идеально работает. Да, вот с каждым раундом все лучше и лучше. Успевает и провоцирует, и также пробивает. Еще раз. В 2 этажа. Можно здесь добить. И понимает это Хуат. Пошел вперед, но, блин, как же хорош все-таки в защите здесь был Алибаев. Нет, потеря равновесия. Ни на секунду. Заезжает Хуат. Вау! Ну и сам, обратите внимание, пропускает. Увлекся сильно атакой. Нельзя, нужно быть более собранным. Застаиваться у сетки, но уже и Хуат-то сильно не форсирует. Сбавил немножко обороты. Да, и вот пошел, добивает. Еще раз по корпусу. Держит все удары, пытается отвечать. Да, очень жесткий парень. Жандос Алибаев, последние секунды. Этого поединка, ну и все. Хороший старт для начала этого карда. Да, и скорее всего Хуат забрал этот поединок. Минимум 2-3 раунд, я думаю, за ним. Ну, давайте дождемся. Решение судей, но довольно-таки жесткий и плотный у нас
поединок получился. В этом бою единогласным решением судей победу одержал боец из красного угла. Куат Уштобинский Тайсон Айтмухамбетов. Ассалаумалейкум, Қуат. Жеңіс құтты болсын. Оралуыңмен шында да Үштөбенің Тайсон екенін дәлелдеп бердің. Жақсы әдемі дайындық жасадың деп айттың. Жекпе-жекке толығымен дайынмын дедің. Әдемі жекпе-жек жеңдің. Өзім шын керек қуаныштымын қайтып келгеніңе. Біраз уақыт болды көріспегелі октагонның ішінде. Енді жеңіс өзінде пресс-конференцияда қарсылас біраз енді әңгіме болды өздеріңде. Менсінбеу де болды. Бірақ енді шығып өзіңдікін дәлелдедің. Жеңіс сенікі құтты болсын. Микрофон саған. Всем ассалаумалейкум. Қазақ елі бауырларым. Осында отырам барша жанкүйерлер, күллі қазақ елінің жанкүйерлер. Бәрлерін алғысым шексіз. Лакс центрға рахмет, Алла разы болсын мені. 15 күн бой сбор өткізіп мен қолдағанына. Әуелі Алла, екінші ата-анама, мама, папа, үйде мені уайымдап күтіп отырғандарына рахмет. Барша класстастарым Бекзат, Нұрсұлтан, Нұрлат, барша жақсы көрем сендер. Мен Ақтөреге, Қосылаевтағы Ақтөреге вызып тастайын деген ғой. Осында кесін Арман Ашимовке екеулеріне вызып тастаған негізі тиктокты желісінде. Бірақ қабылдамады. 57-те поисқа таласайық осы жерде. Қарсыласыма алғыс айтам. Баршаларыңыз осында лигаға мен келгеніме қуаныштым. Всем ассалаумалейкум. Я шынымен де Қуат тикток желісінде өзім көргем. Арманның өзі де маған звондап айтқан сол кезде. Маған звондап айтты. Сендерде осындай төбелесіп жүрген жігіт бар екен. Сонымен бой жазсақ қалай екен деп. Енді білмеймін, Арманмен хабарласайық, сөйлесейік. Егер екі жаққа да бұл жекпе-жек қызық болса, сөйлесейік. Мен любое время газую. Уштебе всегда газует. Всем ассалаумалейкум. Задний жоқ. Қойтол кім болсын. Қарсыласыма алғыс айтам. Красавчик тигрсің. Өмір ғой. На жерде қарсылас болған мен сыртта доспыз. Всем ассалаумалейкум. Жандос, вы показали отличную зарубу. Настоящий батыры казахских степей. Я думаю, тебе есть что сказать. Ассалаумалейкум баршаға. Кешірім өтінем, мен қолдап келіп отқан адамдарға. Дұрыс сенімдеріңізді ақтамадым. Иншаллах, мен реванш сұрағым кеп тұр. Сразу екінші бой. Мен 2-ақ күн тренировка істеп келдім. Құдай қаласа мен бір сбор өтейін. Мен сен неге шақырғым кеп тұр реваншқа? Құдай қаласа. Мен сен шайнайым о кезде. Бағанан бері айтып атқаным. Сенің сөзің онда. Өзің сыйламаған деген сөз онда. Қазір ғана ойбай доспыз, анау мынау после боя. Жоқ, мен ештеңе деп отқан жоқпын. Мен реванш сұрап отырмын сені. Мен сені ұрдым ба? Бой өтіп кетті. Жоқ, мен айтып отырмын ғой, реванш бер. Бауырым, бой өтіп кетті. Реванш бер деп Бой айтып өтіп кетті. Қумаш қазыңды. Мен сені реванш сұрап тұрмын. Давай. Еркек болсаң кет реваншына. Келесі карт, мен сені тоңға. Жоқ. Келесі парт, сразу. Сен дебютный өткізіп алғансың, дебютный сенге. Аха. Мен мына жерде корольмін. Король, екінші бой көреміз. Алла қаласа реванш бер маған. Немене алдар көсен айтып жүрсің, алдар көсен әңгімесін. Не қуып тұрсың, Айтшы. Не қуып тұрсың, Екі бой өтіп кеш ал мен. Көремізсің кейін. Я всегда готов. Енді айтып отырмын, всегда готов болса келесі бой. Алдымен осылай сен бірінші. Болды. В любом случае, ребят, нужно тренироваться, готовиться. К таким боям нужно подходить серьезнее. Я думаю, все это понимают. Просто работа была. Я помогал. Я спорт шебермін. Ол енді не? Менің кінәм, аға, мен сіздерге ешқандай кінәм жоқ. Сопернигім әңгімесі жоқ. Ол өзі дайындалған, ол менің кінәм. Щоб осы жаққа дайындалмай, дұрыстап шықпаған. Дайындық болды, жүгіру ғана, спарринг партнер болған жоқ менде.
спарринг партнер кешегі алдың күні ғана спарринг істегем. Мен оны ақтамайды ол мені. Мен өзімнің мастер классымды көрсетуім керек. Кешірім сұраймын. Мен бауырым шығады мені. Семен, бірінші семен. Мен бауырым шығады мені. Семен бірінші осыны бол. Мен бауырым шығады. Жандос, жаңа мен айттым ғой, пресс-конференция қызық болды өздеріңде. Сен бокстан спорт шеберісің. Дайындыққа уақыт жетпей қалды деп айтып тұрсың. Оны түсініп тұрмын. Намыс жібермей тұр ғой, оны да түсініп тұрмын. Бірақ ең бастысы бір-бірімізді сыйлап білейік. Ол Қуат біздің лигада 3-ші жекпе-жегін өткізіп жатыр. Осымен сен бізде дебют жасадың. Әрине оның айтып тұрған сөзінің жаны бар. Иә, өткен міне айтып отыр, біздің лигада бір жекпе-жек өткізген жігіт 1-0 сенде, дұрыс қой, салмақтарың бір. Ке, бауырым үшін шығып сайын мен. Болды, смело. Сосын осыдан кейін сен шығам ғой онда. Бойдан кейін жоқ, вообще деймін да. Мен сөйлеп атқан жоқ мен ана. Егер мен ұтып алсам. Мен анаға сөйлеп атқан жоқпын саған, бауырым. Болды, ұтсам қабылдайсың. Вот так, ребят, всегда все должно проходить на уважении. А то, как мы знаем, иногда залетают в клетку после боя. Красавчики. Иншаллах, осы жақта Құдай қаласа мен дайындалып келем. Чемпионский пояс сенен алып қоям именно. Все. Барша жанкүйерлер алғысын шексіз. Ризамын. Ризамын сіздерге. Қолдап келіп отқан Тараздан ағаларым, жеңісің құтты болсын. Бауырларым, бәріне рахмет, кешірім сұраймын. Сенімдеріңізді ақтамадым. Иншаллах дайындалып келем. Бұл әлі соң емес. Осы жақта король мен болам. Ең гонорары көп спортсмен, профтағы ең гонорары көп спортсмен мен болам. Иншаллах. Друзья, ну а я напоминаю вам о нашем главном спонсоре и партнере – компания OneX. Самые высокие коэффициенты, большие выигрыши, моментальные выплаты, широкий спектр спортивных, а также киберспортивных событий. OneX активно развивает спорт не только в Казахстане, но также во всем мире. Переходи по ссылке в закрепленном комментарии, используй наш промокод OneXRuch и получи мега бонус на свой первый депозит. Переходи, регистрируйся. Друзья, конечно, я понимаю эмоции, это спорт. После того, как ты выходишь с желанием выиграть, победить, да, и проигрываешь, конечно, ты хочешь незамедлительный реванш, ты хочешь доказать всем обратное, то, что ты и есть настоящий чемпион. Но, ребята, как я и говорил ранее, нужна хорошая подготовка. Выходите на бои подготовленными, ведь это огромная ответственность, когда ты вступаешь в октагон, и закрывается клетка, ты остаешься 1 на 1 со своим соперником и, самое важное, со своей подготовкой, как я сам считаю. Конечно, в любом случае, без подготовки тут в первую очередь это спорт, а тем более профессиональный спорт. Это, как мы все знаем, он отнимает здоровье, можно сказать, да? Поэтому нужно готовиться, чтобы как можно меньше получать травмы. Да, ну а мы идем дальше. Поздравляем Штубинского Тайсона, показал отличный бой, вернулся сильнее после поражения. Следующий поединок. В октагон приглашается 22-летний боец из города Шымкент. Мастер спорта по боксу, на его счету 1 победа и ни одного поражения. Уверен, что может переиграть оппонента техникой и выносливостью. Встречайте, Куандык Махсуд. В октагон приглашается его соперник, 19-летний боец и он мастер спорта по ММА с города Тарас, дебютант РФС,
Только победа удовлетворит его сегодня, по его словам. Встречайте, Нияз, темная лошадка, Каримсаков. Бойцы, правила знаем, не нарушаем. Внимательно слушаем меня. После команды стоп, все действия прекращаем. После команды брейк, шаг назад. Все ясно. Покажите красивый, достойный бой. Удачи, по углам. Второй поединок сегодняшнего выпуска. Махсут Куандык, Каримсаков, Нияз. Очень интересное прозвище. Темная лошадка. Дебютирует он сегодня, ну а у Махсута уже есть один поединок, в котором он одержал победу. Пока судья, главный судья. Боец, вы готовы? Боец, вы готовы? Первый раунд, тайм, файт! Начинай. На челноке. Очень легко двигаясь. Нияз Каримсаков. Желтая карточка вам. Желтая карточка вам. Вы не вписались в лимит веса. Все ясно? Все, Рахмет. Готовы? Напоминает, что не сделал весовую категорию Каримсаков и с желтой карточкой начинает поединок. Отлично, левый на скачке. Рубка. Да. С обоих сторон. Хотя по перемещениям казалось, сейчас у нас начнется такая техничная перестрелка, но в итоге местами это переходит в рубку просто. Отлично, прижал к сетке, но Подняй руки. Файт, работаем. не доработал. Опять джеб. Первый раунд, получается, выходит с минус баллом боец синего угла, Нияз. Да, кстати, имейте в виду, при равных... Опять вот этот левый боковой заходит у Махсута Куандыка. Файт, работаем. Но вот что-то мне подсказывает, что Жандос... Да, все правильно. Он мастер спорта, но уже по ММА. Нияз, извиняюсь. Отлично. Он очень хорошо себя держит, себя проявляет против базового боксера. Открылось кровотечение у Нияза. Еще раз. Но есть ощущение, что перерубает, да, уже оппонента Махсут Куандык. Еще раз. В этом бою инициатива переходит из руки в руки. Хорошо атакует. Запахло кровью. Махсут. Опять бросает. Ну, хороший темп он задал. Да, темп хороший задал, то, что Нияз задышал. Еще раз. Еще раз. Пробивает корпус. Уже методично просто начинает избивать. Хорошее попадание. Жестко очень. Это было жестко. Виска. Считает рефери. Говорят ему, что нужно встать. Секундант подсказывает. Ну, довольно-таки равный поединок у нас был до определенного момента, да? Тут быстро так, неожиданно переломил ход поединка Махсут Куандык. Нияз дышит очень тяжело. Тем временем Махсут как будто только-только разминается. Да, он вот в начале поединка немножко дал оппоненту поработать. Насколько я его правильно понимаю. Пристрелялся, посмотрел, и вот как начал взвинчивать темп, мы поняли, что Каримсаков Нияз не сдерживает натиск.
Ну что, вроде с кровотечением справились. Ждем начала второго раунда. Локат, секунданты, красный, синий угол. Покидаем октагон. Молодцы, встаем. Надеваем капы. Помощник рефери, протрите, пожалуйста. Будьте добры, полностью. А ну, Роман, цыцату. Аспа. Очень много сейчас будет зависеть именно от самого Нияза, потому что у него была желтая карточка, нокдаун в первом раунде. Сейчас очень большой разрыв на судейских карточках. И оставшиеся 2 раунда никоим образом проигрывать нельзя. Ну и нужно сотворить какое-то чудо, чтобы выиграть этот бой. Безусловно, нужна досрочная победа. При других раскладах большая вероятность потерпеть поражение. Опять левый на скачке. Еще раз заходит на ближнюю дистанцию. Каждый удар просто вкладывается. Уже работа в клинче. Но это уже перебор. Тут уже навыки ММА начал применять. Отчаянно просто бросает все подряд. Нияз. Не получается у него. Ну, я думаю, Нияз зря поднял оппонента. Он и так и тяжело дышит. И плюс такое энергозатратное действие. Ну, это, скорее всего, уже подсознание, знаешь, работает. Когда у тебя ничего не получается, ты начинаешь делать то, что лучше всего у тебя выходит. И здесь уже на автомате сделал тейкдаун. Вот опять. Просто бросается вперед с опущенной головой. Шаг назад. Не вижу четких каких-то действий с его стороны. Отсчитывает опять. Рука. За руку держится. Скорее всего, есть какая-то травма. Да, поединок остановлен, скорее всего. Да, рука травмирована, но и без этого в целом картину поединка мы с вами видели. Выше на голову был Максут Куанд, за исключением начала первого раунда. В целом контролировал ход поединка. В этом бою техническим нокаутом во втором раунде победу одержал боец из красного угла. Қуандық, ассалаумағалейкум, жеңіс құтты болсын. Сенің RFC-де өткізген екінші жекпе-жегің 2-0 сериясында келе жатырсың. Өте әдемі, мықты жекпе-жек болды. Бокстан айтып кеткендей спорт шеберісің. Жекпе-жек қалай болды? Қарсыласың мықты болған сияқты, бірақ жекпе-жекті уақытына жеткізбей аяқтадың. Ассалаумағалейкум барлықтарыңызға. Жекпе-жек оңай болған жоқ, қиын болды. Рахмет осындай шоу ұйымдастырып, бізді осы жерге шақырып, балдардың бақтарын ашып жатқандарыңызға. Сол осы жерде менің бауырларым бар. Сол кісілердің бәріне рахмет айтам. Чимент қаласына келіп отырмын, Чиментте де тақым қысып, бауырларым отыр, ата-анам отыр, туысқандарым отыр. Сол кісілердің бәріне алғысын білдірем. Рахмет барлықтарыңызға, мен үшін дұғада болғандарыңызға. Сопернигіме келетін болсақ, мен осы бойға дейін қанша 4 па 5 па соперник ауысты маған. Осы жақындағанда осы соперник жіберді. 77 кило деген жарайды деп келістін. Кейін қайтан 80-ге ойнайық. Салмағым түспей жатыр, 80 деді. Жарайды деп 80-ге де келістін. Кеше салмақта қайтан салмағы 84 шығып тұр. Маған бой керек. Жарайды дедім, ойнайын дедім. Мен салмағым 78, 77, сондай негіз салмағым. Сол. Енді қандай соперник болса да дайынбыз, келесіге Құдай қаласа. Кіммен шыққым келгенде білмеймін, соперник таңдамаймын. Шығам дейтіндер келсін осы жерге. Дайынбыз любойына.
Қуандық, жеңіс құтты болсын. Барлықтарыңыз білесіздер, біз қазір әр салмаққа пояс қойып жатырық. Сол үшін сендердің салмақтарыңда арасында пояс ойнатылады. Сол үшін Қуандық, сені келесі турнирімізді асыға күтеміз. Жақсылап дайындалып кел. Менің ойымша сол поястың артында тұрған бірнеше баланың қатарына кіріп тұрсың. Сол үшін жеңісің құтты болсын. Міндетті түрде келесі турнирда сені күтеміз. Жеңіс құтты болсын. Друзья, ну а я хочу напомнить вам о нашем натуральном продукте для мужчин Alpha Force. Повысь свою энергию, силу и выносливость. Как мы все знаем, в наше время у большинства мужчин есть проблемы с энергией, силой и, конечно же, с уровнем тестостерона. Повысь свой уровень энергии и уровень тестостерона, улучши качество своей жизни вместе с Alpha Force. Alpha Force – залог мужской силы и здоровья. Доставка по Казахстану бесплатно. Заказывайте по ссылке в описании. Хочу добавить, что Alpha Force предназначен не только для спортсменов. Он также натуральный продукт и актуален для всех мужчин. А теперь встречайте главный бой вечера и нашего выпуска. Бой, который ждал каждый зритель рухфайтинга. В этом бою схлестнется две стихии, два характера и два человека, которые полностью готовы доказывать и показывать действием свои слова, которые они наговорили друг другу на конференции. У них был огромный, большой конфликт, и сегодня их разногласия решатся в этом октагоне по правилам ММА. Первым в октагон приглашается человек, чье имя говорит само за себя. Человек, которого сложно вывести из себя и начать моральную атаку. Ему 28 лет, он с города Талдыкорган. На его счету 1 победа и 0 поражений. В последнем бою он удосрочил соперника в первом раунде, совершив удушающий прием. И расположился на 5-м месте нашего рейтинга среди блогеров и медиабойцов. На прошлой конференции у него было много конфликтов, и один из этих конфликтов решится сегодня. Итак, встречайте всеми любимого и уважаемого медиаблогера и бойца. Как он говорит, что он не совсем человек, то, что он и есть оружие. Хан Досаев по прозвищу Хан Ата. Менің шын атым Маугли. Мен Африкада өскем маймылдардың, қасқырлардың, аюлардың арасында. Сенбесеңдер, любой маймылдан сұраңдар, бәрі таниды Хан Атаны. Хан Атаның Мауглиден өсіп Тарзан болдым. Дальше бойш көтеріліп Хан Ата Дед Мороз болған, Кощей Бессмертный болған, император болған. Сондықтан жекшандар, Хан Атаның қазіргі шын аты Хан Досаев. Біз Әлішер екеуміз, тренер екеуміз Марсқа барып дайындалдық. 49 хищникті алып, спарринг жасадық, әрқайсымен 20 сағаттан. Содан қайтып келдік. Подготовка жайлы айтқанда, бұл адам шашы сияқты да. Адам шашы өскенін ол өзі байқамайды. Ол сырттан ғана байқалады да. Сол үшін Хан Атаның подготовкасын тек көрермендер ғана байқайды, бейби. Соперник жайлы одан да халық айтсын, одан да көрермендер айтсын, одан да Венумдар және Джеки Чандар айтсын Хан Атаның қарсыласы жайлы. Балдар, Хан Ата өз пландарын әрдайым құпия ұстайды, өйткені ол космостың құпиясы, бейби. Әр қарап отқан көрермен, балдар, сендерге Хан Ата динозавр денсаулығын тілейді. Инопланетян миын, Шыңғысхан байлығын. Сәкен туралы мен тек ән айта аламын. Әнін берсін Сәкеннің, күйін берсін Күләштің, үйін берсін Джекичанның, бейбиін берсін бейбилардың, ауылдағы той. Балдар, Хан Ата сендерге динозавр денсаулығын, инопланетян миын, Шыңғысханның байлығын тілейді.
Вторым в октагон приглашается человек, кто яростно хочет доказать свои силы и расставить все точки над «и». Ему 30 лет, он с города Жантас. На его счету 0 побед и 1 поражение. У которого человека свой личный интерес на этот бой. Он не собирается оставлять то, что было на конференции, просто так. Сегодня этот человек пришел побеждать. Встречайте, Сакен, проблема, Оспан. Ассалаумалейкум, рухтың көрермендері, мен Оспан Сакен, туған жерім Жантас, ұлы жүз Байжігіт. Дайындық өте жақсы өтті, 1 ай көлемінде дайындалдым. Өзім жеке себептерінен 1-2 аптада барамай қалдым, бірақ осы бойда сол дайындықтың арқасында женем деген үміттемін. Әрине, әрбір шығатын байес жеңілем деп шықпайды, женем деп шығады. Жеңіс менен деп тілеймін. Негізі бойға геймпланды мен қазір айтпайын, өйткені алдында өзім бірінші жекпе-жегімде геймплан болғандықтан, ол октагонға шыққан кезде қобалжуы бар, басқасы бар, геймпланды ұмытып кетесің. Сондықтан да барынша ұтуға деген үлес қосамыз, тырысамыз. И осы жолы барынша сіздерді қуантуға, өзімді мотивация ары қарай көптеген бойлар өнер көрсетуге талпындырамын и соған жұмыс істеймін. Қарсылас жайында айтқан кезде ол қазір өте хайпта жүр, өте хайпта, оны бүкіл Қазақстан, даже СНГ-де таниды, сондықтан да бұл маған деген мүмкіндік. Бұл бойда оның жеңілсе, оның мысалы терят дейді ғой, соң көп, ал менде терят неші өткен, менде бір жеңілісі бар. Сондықтан да менде мотивация қазір жоғары, оның хайпын алу, және өзімді победный паласаға итермелеу. Сондықтан да қарсыласының образы басында жаман еді, хейтерлар көп еді, қазір оның түзеліп келе жатыр рухтың арқасында. Әрине, рух болмаса, ол өзі бағанағы желісінде отыратын еді, қуып, әңгімесін лағып. Сондықтан да рухқа рахмет айту керек, және организацияға үлкен рахмет айтамын осы бойды бергенге. Қызықты бой болады деген үміттеміз, күтіңіздер. Алда жоспарлар өте көп. Осы негізі мен өзімді басқа қырымнан көрдім. Спортқа мысалы жақын емеспіз ғой, енді көрермен ақымақ емес, милары бар деген сияқты. Енді бірақ спортқа келгеннен кейін көптеген бойлар көрсетуге ниеттеніп, барлығы рухтың арқасы, және рух егер шақырса, мен байқағаныңыздар бірінші бойда да жақсы қарсылас болды, екінші бойда да жақсы қарсылас. Менде атқа жоқ, менде хейтерлар бар, духы жоқ, анау дейді. Октагонға өзінің шығын өзі ерлік, ол дух. Сондықтан да онда хейт жазудың орнынан жақсы нәрсе жазыңыздар. Бір қазақпыз, ең бастысы бұл бақ сынау. Бұл жақта бір жеңсен де, жеңілсен де ешқандай терят неші. Бұл жақта біз өзіміз еңбек етіп, адал жолмен ақша табады. Келесі қарсылас туралы рух берген әрбір қарсыласпен шығуға әзірмін. Енді біздің конференцияда конфликт болып қалды. Саниім бұл мүмкін, или басқа болуы мүмкін, досым болуы мүмкін, досым мен сатып кетті. Сондықтан да әрбір берген қарсыласпен мен шығуға әзірмін. Задный жоқ, тек қана алға, өйткені бұл чисто спорт, және спортпен айналысқан арқасында көптеген мысалы өзгерістер болып отыр, салмақ түсті деген сияқты. Сондықтан ешқандай артқа жоқ, тек қана алға. Рухтың көрермендері бақылап жүріңіздер, каналға тіркеліңіздер, таратыңыздар. Хейтерлар сіздерге ешқандай жаман айтпаймын, жаза беріңіздер. Сіздерде хейт жазған арқасында осы просмотрда, басқа да қаралымда көп болады. Сондықтан да аман болыңыздар, жақсы болыңыздар. Жақсы көрермендер, жақсы азаматтар көп болсын. Рух өте жоғары деңгейде стадионный турнирда өнер көрсетуге Аллам нәсіп етсін. Арманым сол стадионный турнирда өнер көрсету. Бойцы медиалиги РВС. Правила знаем, не нарушаем. Регламент боя 3 раунда по 3 минуты. Правила по ММА. Все ясно? Покажите красивый, достойный бой. Удачи! По углам! Очередной легендарный бой на рухфайтинге. Я даже немножко взволнован, если честно. Каждый бой на рухфайтинге. Что не легенда, да. Что не история. На кого судья?
У них конфликт начался еще с первой конференции с участием Хана и Брасани. Но вот возможность завершить поединок, решил повторить тот же удар конференции, не прокатило в этот раз. Хороший фронт-кик. Бросается на оппонента. Интересная тактика, конечно. У его оппонент. Сакен пока решил подвигаться. Хороший лоу-кик. Хороший лоу-кик. Это был лоу-кик с крюком, чтобы зацепить ногу и уронить с подсечкой. Еще раз. Хороший проход и пробил Майя Гирима. Да. В стиле грэплера. Да. Зовет в партер. Не хочет бороться. Что происходит? Зовет к себе побороться? Но, я так понимаю, Сакен грэплер? Да, ударка это не его стихия, но грэплинг это... Еще раз. Раз за разом он просто пробивает этот фронт. Сакен прирожденный грэплер. Ни разу не ходил на тренировки. Неплохо, но где развитие атаки? Ну, я так понимаю, в стойке не хочет биться Сакен. Хороший джеб. Попадает и пошел просто забивать. Да, вот первая попытка прохода в ноги. Спролит все. И что будет делать? Опять душить? Прихватил шею. Нет. Он грэплер, он навряд ли его задушит. Ну и мы видим, что захват не очень-то и удобный для удушающего. Здесь и даже сам, кажется, Ханата не понимает. Ну, здесь я бы вместо Ханаты поставил бы колено на затылок и потянул бы руку. В принципе, удушающий. Кстати, да. Можно что-то типа перуанского галстука, да, соорудить? Да. Вот захват взял. Взял захват? Нет. Ну вот вроде бы добился своего, да, ушли в борьбу, но вот Сакен как-то нам не демонстрирует. Да, не показал свои навыки в грэплинге. Пока хорошо прыгает. Да, челнок хороший. Безусловно. Неплохо. Хорошие джебы в воздух. Поувереннее стал действовать Ханата. Еще раз. И начал. Что происходит? Забивает просто. У канвас. Бивает Ханата оппонента. Стучит соперник. Постучал? Постучал. Отличный поединок. Хороший, очередной крутой перформанс. Полный D-класс. Вот. Ханата, да, можно это назвать D-класса. Вас беспокоят проблемы с потенцией, эрекцией, простатитом или низким уровнем тестостерона? Сотни тысяч мужчин ежедневно сталкиваются с этими проблемами, которые могут серьезно повлиять на качество вашей жизни и уровень комфорта. Зачем мучиться, когда есть решение? Альфа Форс – это совершенно новый натуральный продукт, созданный специально для вас, чтобы разобраться с причинами возникновения подобных проблем и предотвратить их негативные последствия. Альфа Форс поможет вам восстановить потенцию и эрекцию, повысить уровень тестостерона в крови, улучшить кровоснабжение органов малого таза, бороться с воспалением простаты, получать больше энергии и без усталости наслаждаться жизнью. Альфа Форс станет вашим верным спутником на пути к здоровью и комфорту. В этом бою в первом раунде техническим нокаутом победу одержал боец из красного угла Ханата. Пожай руки, поблагодарили друг друга. Хан, ассалаумалейкум, жеңіс құтты болсын. Алдыңды жекпе-жекте, қателеспесем, бірінші раундта аяқтадың. Сани братты. Екінші жекпе-жегің Сакенмен де шығып, бірінші раундта жекпе-жекті аяқтадың. Өзің не ойлайсың? Саған бір қиыншылық тудыратын бірдеңе болды ма, немесе бой жеңіл өтті ма саған? Сакен жеңілет деп ойлаған жоқпын. Я думал, ол 3 раунд созып,
андай ұзын видео болсын деп тегем ғой. Көрермендер үшін. Өткендегі бой зрелищный болған жоқ, сол үшін осы жолы рубка, төбелес, ұрыс болады деп ойлағам. Но Сәкен тоқылдап жіберді. Джеки Чандар Альфа Форс Ханатаның күш қуатын көтеріп, Сәкенді тоқылдатқан витамин бейби. Осындай мықты Ханата сияқты динозавр денсаулығын алғыларын келсе, Альфа Форс жеп ішіңдер бейби. Мына Джеки Чандар Сәкенді бейбилетіп жібердік, Саниді бейбилетіп жібердік. Арғарай очередпен кім тұрғаны балалар комментарийден жазыңдар. Біз Рухфайт ұжымы бәрін әр комментарийді оқып, зер салып тыңдаймыз. Джеки Чандар, ойламаңдар, сендер естілмейсіңдер, көрінбейсіңдер деп әр адам көрінеді бізге. Өйткені Ханата үйі бұлтта. Мен бұлттан астыға қарағанда бәріңді көрем. Менің көзім балалар бүркіттің көзінен жақсы көреді. Алыстан тышқанды көре алам. Андай тышқан емес, мысалы, Сәкен тышқанын көрдімші. Анау страшно тышат. Ужас, бейби. Сол үшін Сәкенге арнап бір ән айтайын. Сәнін берсін Сәкеннің, күйін берсін Күләштің, әнін берсін Әсемнің, жүнін берсін Санидің, бойетстерім ай. Сәкен мен Октагонда бізде Апачи. Ассалаумалейкум, қош келдің бауырым. Уалейкум ассалам, қалайсыңдар, қалай? Құтты болсын. Ничего бывает. Короче, не әңгіме отыр, не айтып отсың ана жерде, не айтып отсың? Бұлтта отырам дейін ма? Давай жерге қарай түс, бір реванш дедім ма? Уже мысль алып ба, Апачи? Былай сақтасын. Давай, короче, біз ана шулаттық бәрін, білесіздер ғой, бәрін бір шулатып алдық, енді бәрі күтіп отыр біздің төгілескенімізді. Сол үшін төгілесіп тастайық ма, еркекше. Қазір болса қазір, кейін болса кейін, маған бәрібір. Апачи, мынау көрме мынаны? Бұл ракета. Мынау екінші ракета. Сені қай планетаға апарайын етші, бейби? Сені қай планетаға апарайын, бейби? Бетекта онда. Қай планеталар бар менюда? Марсқа апарасың. Жақын планеталар. География оқымағансың ба, бейби? Кім? Қойшы тұршы. Не дейсің, в общем? Да, нет, наверное. Чебурек. Беляши. Самса, пирожки. Сосиска. Кока-кола. Реклама. Жарнаман. Кетті онда. Қазақша сөйлемейсің ба, бейбина? Давай. Сөйт, давай, в общем, бой ұйымдастырамыз ба? Неғып, ламасы айтып отсың. Шығасың ба? Мен шығатын всегда дайын Джеки Чан. Атаң бар ғой. Мен қазір Хамзат Чимаевпен бойға шығамыз көрі. Хамзат Чимаев білесің ба? Хазбик, что, примеры братьям задеваешь? Хамзату Чимаеву привет передавай, бейби. В общем, действительно болсын. Да, нет, жауым. Сен айтпадың ғой қай планетаға баратыныңды? Любой планета, любой. Черный дырадан бірақ шамыз ғона. Сен и так-то черный дырадан шықтың, бейби. Сен сол дыраға тығам оме сен. Сен сонда
Өз мамаңа тығасың ба немене? Чот бейби. Сен қайдан шықтың бейби? Қай тесіктен шықтың Айтшы маған бейби. Қай тесіктен шықтың бейби? Неждан сөз етпе бейби, қош. Жоқ, ұрмайым, еркекші, ұрмайым. Керек емес. Ұрмайым, еркекші айтып отырмын ғой, еркекші, ұрмайым. Еркекші, ұрмайым деймін. Тоқтат, просто. Ұрмайым, еркекші деп отырмын ғой. Просто бір нәрсе айтам, бол. Микрофонға таш, камераға емес. Ал, камераға емес, ұсташ. Жеге, еркекші, ұрмайым деймін, не болды сонда? Бір метр, я. Стай берсе, естіп тұр ғой. Хан, қара. Айтайын, бір-бірімізде бізде рухта, қараңдаршы жігіттер, бір минут. Бізде жаңағы білесіздер, қандай заттар туралы біз айтпаймыз, жаңа қарсыласың қандай болса да, кіммен шықсаң да, бір жаңа грань бар да, әр затта. Сол үшін достар, соны ұмытпаңдар, хайп-хайппен, жаңа трэш-ток болсын, бірақ бір-біріміздің намысымызға тимейік. Я жекешандар артық кет қалдым. Просто эмоцияға беріліп кеттім, бейби. Сол үшін, апачи, ол үшін нетпей, бейби. Сен де эмоцияға берілген кездер болды, білесің ба, бейби? Ол ничего страшного, ол үшін тұлайтын зат. Осыны күттім, байде. Бүйтіп қатты неғыма, хорошо? Маған бәрі түсінікті, понятно, бірақ лично задевать етпей. Примеры братьям задеваешься. Примерно, сестрам задеваешь. Короче, в общем, қашан болады, Рамазан айтшы. Face to face. Face to face. Стадионда жасайық. Стадионда 10 мың адам жинақ. Келесіңдер ма? Билет тегін емес енді, ренжімеңдер. Все, ожидать. Хан, жеңіс құтты болсын. Енді тағы да жаңа айтып кеткендей, біз бір-бірімізді сыйлауымыз керекпіз. Трэш-ток болса да, мен түсінем, анда-санда бұлтта кейбір заттар ұмытылып кетеді. Бірақ бір-бірімізді сыйлауымыз керекпіз, намысымызға тимеу керекпіз. Жеңіс құтты болсын. Егер тағы да айтатын сөз болса, айтып ал, сосын Сәкенге көшейік. Жалпы бұл бойға атсалысқан, үлесін қосқан зор қанаттан тренері Әлшер Ертай. Оның бұл өте мықты авторитет жігіт мен үшін орны бөлек. Сол сияқты бұл спорт жағынан тартып атсыз, пожалуйста. Спорт жағынан тартып атсыз. Рамазан Рамбердиев медиа жағынан қанаттан дамытып атыр. Ар жақтан Ануар Сейдазым, Ануар Сейдазым, Аблай, Қуаныш Аблай. Бұл барлығы рухфайттың негізін қалап, рухфайтты тіреп отқан. Тілім байланып қалды. Бір сұрақ қоя салайын, осы жақында айттың. Әлшерді бапкер ретінде таңдау үшін бірінші инопланетяндармен совещание жасап келіскем деп, сосын таныстырдың дедің. Әлшерден сұрайықшы, танысқан қалай өтті? Әлшер айтып берсең, бірге бір планетаға барып келдіңдер деді. Тілдерін түсінбедім. Бірақ өзі аударып тұрды. Нормально. Жақсы адамдар. Өзі де жақсы адам негізі. Камерада өмірде өзі де жақсы жігіт. Соны айтам, жігіттер, өмірде жақсы жігіт. Менен біраз адам сұрап отыр, жазып отыр. Өмірде қалай? Өмірде өте жақсы жігіт. Жігітше айтам. Сабырлы, аккуратны, білімді, басы қатысайды бұл жігіт негізі. Рахмет. Жеңіс құтты болсын. Давайте поприветствуем нашего брата, нашего друга. Сейчас у нас в октагоне Айтым Жакупов. Всем ассаламу алейкум, друзья. Брат. Многие, наверное, сейчас будут ждать, что я кому-то вызов бросать буду. На самом деле, да, ребят, конкретно кого-то нету, даже есть, я сейчас его озвучу.
Но я вызов хочу всем бросить, ребят. Особенно тем, у кого проблемы с весом. На самом деле, ребят, хотел бы ваших аплодисментов отдельно Рамазану и всему Руху за то, что сегодня на самом деле вы даете молодым ребятам, в особенности спортсменам, и не только, вырасти, показать себя, создать себя, что самое важное. Ну а мы даем ребятам новую жизнь. Многие, кто меня знают, знают, что я сейчас веду один очень большой проект, уже практически год он идет, проект трансформации, где мы помогаем людям скинуть вес. Там действительно большие веса, 260, 250 вес. И сейчас вместе с вами, ребята, я хотел бы вызов бросить вашему чемпиону. Хотел бы, с вашего позволения, с вашей поддержкой забрать в Астану трансформацию вашего чемпиона Мапоха. Я думаю, многие видели, что после последнего боя он вес набрал. Многие заметили, да, что он вес набрал? Мапох здесь? До этого гулял здесь. Хочу его забрать и физическую форму его в порядок привести. И уже нового Мапоха привести сюда на Рух. Ребят, обязательно проходите, кому интересно, кому не хватает мотивации, переходите на наши страницы, на YouTube-канал Айтыма Жакупова, на проект Жанамен. Ну а кому не хватает физики и тестостерона, обязательно подключайте витамины Альфа-Форса, ребят. Поэтому будьте сильными, будьте здоровыми, ребят, развивайтесь, занимайтесь спортом. У нас одна большая цель – это наша молодежь, чтобы она в правильном направлении развивалась. И как Рамазан уже сказал, да, ребят, есть границы, есть трэш-ток, но не забывайте, что есть уважение друг к другу. Спорт, есть победивший, есть проигравший. Но я твердо уверен, что все мы должны вместе заодно топить и переживать это за наш дух и достоинство. Кто-то падает, кто-то встает, но всегда с гордой головой вы должны выходить с этой клетки. Всем спорта. Айтым, огромное тебе спасибо за то, что ты помогаешь нашей нации быть здоровее, сильнее. И самое главное, ты помогаешь людям бороться с их сложностями, трудностями, не только физическими, но и моральными и психологическими. Я лично смотрел эти выпуски, и я очень рад за тех ребят, кто действительно смог привести себя в хорошую форму, кто все еще на этом пути сражения с самим собой. Поэтому, Айтым, брат, ты делаешь огромную работу. Я очень рад и очень благодарен тебе, Айтым. Всегда рады тебя видеть. И это будет очень крутая коллаборация RFC Ruch Fighting Championship вместе с Айтымом. У нас есть очень много бойцов, которые действительно каждый день подходят ко мне и говорят, я там съел это, я там съел то. Это в особенности медиа-лига. Вот что кушать надо, ребята. Да, я хочу официально объявить, ребят, здесь вы те люди, подписчики Руха, первые люди, кто официально слышит о создании YouTube-канала Жанамен. То есть официальный YouTube, уже полностью проект отснят, он идет 9 месяцев, и уже сегодня у нас около 100 миллионов охватов просмотра. Это TikTok и Instagram. Но сейчас мы создали YouTube, и вы первые, кто услышал об этой новости. Поэтому я буду очень рад, если вы самые первые увидите наши первые выпуски. Друзья, я смотрел пилотный выпуск, это очень крутой реалити, Айтым, честно. Насколько мы умеем делать хорошие шоу-реалити, и думаю, ребятам, нашим подписчикам очень сильно зайдет твое реалити, которое ты отснял, где все ребята стараются и борются каждый день с собой, своими сложностями. Поэтому, ребята, переходите, смотрите реалити Жанамен вместе с Айтымом Жакуповым. Всем спорта! Сакен, второй бой в первом раунде проигрываешь. Что такое? Ты не тренируешься или в чем проблема? Прозвище себе взял, проблема. Какая-то проблема есть? Ты скажи. Ну, проблема дайындықтан болды ғой, әрине. Бірақ хан жеңісті де жақсы қабылдау керек те. Мен жеңілсем де достойны қабылдаймын. Ары қарай артық сөздер керек емес. Ең бастысы ешкімді кінә іздемеймін өзімнен. Үзбей дайындық жүрдім. Ол семейный проблема, конференцияда айттым. Ол жеке проблема. Ешкімге қатысы жоқ, сіздерге де қатысы жоқ. Ең бастысы әлі де мен ешқашан мойымаймын. Әрбір жеңіс те жеңіліс те Алладан ғой, шыны керек. Мен оған мұнайып атқан жоқпын. Ең бастысы бұл әр ступенька сияқты ғой, жаймен мықталамыз, оған деген уақыт керек. Бірақ енді мен ешкіммен, ең бастысы бірінші бойда да, екінші бойда да ешкімге отказ берген жоқпын. Любой боец бересіздер, любой мен шығам дедім. Оны өзі, мына октагонға шығудың өзі дух. Хейтерлар мысалы жазады ғой, анау мынау дейді. Өздеріңіз маяққа шығып көріңіздер. Октагонға шығудың өзі бір жеңіс, ерлік. Енді жаймен демен шындаламыз, ешқандай қосатын сөз жоқ. Тренеріме, бауырларыма бәріне рахмет айтам. Сакен, дұрыстап дайындал, кел, біз сені күтеміз.
Ну что, вот и закончился наш межгалактический поединок на RFC Ruch Fighting Championship с бойцами из медиалиги. Я думаю, вы все остались довольными поединком Ханаты. Очень долго ждали, просили. Вот и прошел его очередной поединок. Теперь он на победной серии из 2 побед. И, конечно же, вы видели конфликт с Апачи. Что-то опять заново могло вспыхнуть. Но, ребята, еще раз говорю, самое главное – это взаимоуважение друг к другу. Да, есть споры, есть хайп. Я не отрицаю, ребята, это все, конечно же, шоу. Да, вы хотите раскрутить поединки, все мы это прекрасно понимаем, но самое главное, никогда, ни при каких обстоятельствах не переходить границы. Самое главное, уважайте друг друга, занимайтесь спортом, как Василий Тахтай. Тренируйте тело, друзья, берегите душу, будьте примером. С вами был Василий Тахтай и Рамазан Рамбердиев. Ну а вы, друзья, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите в комментариях. И, конечно же, обязательно нажмите на колокольчик и на кнопку подписаться прямо сейчас. Я знаю то, что многие из вас смотрят, не подписанные люди, а для нас это очень важно. Поэтому увидимся в следующем выпуске.